Перуде мектеп оқушыларына лықтулы автобус қызғағылап 17 адам ажал құшты. Зардап шеккендердің саны 30-дан асады. Олардың 5-еуі ауыр халде ауруханада жатыр. Марқұмдардың көбі мектеп оқушылары, балалары мерекелік кештен үйлеріне қайтып келе жатқан. Тәртіп сақшыларының айтуынша жол апатына не себеп болғаны әзірге белгісіз. Айта кетейік, аймақта мұндай оқиғалар жиі болып тұрады. Билік өкілдерінің хабарлауынша елде былтыр көлік апатынан 3000-нан астам адам көз жұмған.